Так, экран көрініп тұр ма? Мына жаңағы 100 жетпей қалған 102-ші неміз. Көрініп тұр. Мына жалғасы бар екен мына жерде. Жаңағы 102-ші сұрағымыздың жалғасы. Но бірінші тұрған ол точно жауап болмайды. Өйткені бұл жерде байқасаңыздар, екі қос байланыс тұр. Мына жерде қос байланыс, мына жерде. Бұл автоматически не болып кетеді? SN H2N минус 2 алқа дегенге сәйкес келді. Сол себепті бұл точно жауап емес. Одан кейінгісі мынау. Көміртек саны 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-ау. Қос байланыс бар. То есть алкен екендігі белгілі. Бірақ бұл жерде қос байланыс. То есть көміртек саны 6-ау болғандықтан уже ол сізде пентен емес, гексен болып кетеді. Келесі өкіл болып кетеді. Сонда жалпы изомер саны бұл жерде 3-еу ғана. Жауап Б нұсқасы. Түсінді ма? Так. Келесі 103-ші сұрақ. Пропен молекуласында SP2 гибридтелген көміртек атомдарының саны. Бұны жаңа ғана түсіндірген нәрсем, яғни пропен молекуласында тұр. 3 көміртек 1, 2, 3 қос байланыс мына жерге жазылайық. Мына жерге дара байланыс. Сонда мынау CH3, мынау CH, мынау CH2. Сонда SP2 гибридтелген көміртектер саны қанша? SP2 гибридтелген мынау және мынау болып саналады. А мынау бұл бізде SP3 гибридтелген. Ал мына екеуі SP2 гибридтелген болса. Келесі, пропен молекуласындағы сигма және пи байланыстар қатынасы дейді. Пропен молекуласындағы. Пропенде көміртек саны мына айттық С3 H С3 H6 болса да. Сигма және пи байланыстар қатынасы. Оның үшін құрылым формасын жазуымыз керек. Көміртек саны мына біреу мынаны өшірсін иә ыңғайсыз жоқ екен. Көміртек саны үшеу, біреу, екеу, үшеу. Мына жерге қосып байланыс деп қоямын. Так, бір сызық, бір сызық, бір сызық, дара байланыс, бір, екі, үш. Болды, сәйкес келді. Сонда сигма байланыстар саны. Сигма байланыстар саны біреу, екеу, мынаның біреуін есептеймін. Үшеу, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Яғни сигма байланыстар саны 8. Ал қос байланыс мына жерде біреу тұр. Түсінікті 8-ге 1 қатынаста. Жауап міне Г нұсқасы болады екен. Болды. Түсінді ма? Иә. Так, көпшілігінің сеті нашар болып шығып кетіп жатыр. Шығып кетіп жатқандарға ешқандай проблема емес. Мен мына қазір түсіріп сабақты запис қалып жатырмын және ол сайтқа салынады. YouTube-қа кейіннен кіріп, көріп тамашалай аласыңдар. Қажет болса үлгермеп жазып үлгермеген болсаңдар пауза қылып қойып смело және шексіз қайталап көре берулеріңе де болады. Бір жерін түсінбей қалсаң қайтадан кіріп көруге болады. Так, келесі 105-ші сұрақ. Этилен көмірсутектері гомологтық қатарының геометриялық изомериясы басталады дейді. Геометриялық изомерлену. Неден? Этиленнен. Этилен көмірсутектері гомологтық қатарының геометриялық изомер. Геометриялық изомерлену деген біз айтқанбыз ғой. Цис және транс есеңізде болса. Цис изомерлену және транс изомерлену. Ол бізде этиленнен алкеннің өкілі. Егер екі метил радикалдары бір-біріне қарама қарсы бағытта болса ол бізде транс деп айтқанбыз. Егер екеуі де үстінде немесе екеуі де астында турникке тартылып тұрған адам сияқты болып тұратын болса, формада тұратын болса, ол бізде цис деп аталған еді. Міне, келесі 106-шы сұрақ дәл сол қазір айтқан нәрсемізге дәлел болады сонда. Цис транс изомерлері бола алатын алкен. Так, бутен 2 болады сонда. Бутен 2 болады міне. Құрылым формасын жазып көретін болсаң, міне көміртек, көміртек. Ортада да қос байланыс. Және былайынан жазатын болсақ. 3 метил бутен 1. Так, бутен 2 дейді. Яғни мына жағына, мына жағына шығарамыз да, мына жерге көміртек, мына жерге көміртек. Сонда мынау бізде бутеннің бутен және қос байланыс екінші орында болғандықтан бутен 2 деді. Және бұны былай жазуға болады. Сонда мынадан шығатын радикалдарды мынаған бір сутек шығады ғой еще. И мына жерде CH3. Мынаны да сутек үстіне шығарып, мынаны CH3 дейтін болса, мына екеуі бізге нені береді? Цисті береді. Ал наоборот, мына жаққа мынау екеуінің орны ауысатын болса, мынау және мынау. Мына жерде H емес, мына жерде CH3 болып, мына жерде H болатын болса, онда ол бізге автоматически транс болып кететін еді.
Түсінікті болды деп ойлаймын. Әрмен қарай жалғастырамыз. Ровно 1 минут уақытымыз қалды. 107. Мен қазір мына Zoom уақыты біткен екен, автоматике сразу қосам. Келесісін сылқысын жіберем. Тезірек қосылуға тырысыңдар. Головин Сутекпен әрекеттескенде Марковников ережесіне бағынбайтын алкен. Бағынбайтын болу үшін қос байланыстың екі жағындағы Сутек атомдары бірдей болу керек. Яғни ол сізде бутен 2 болады жауап. То есть мысалы мен жаңа айтқан 1 2 3 4 екеуінің арасында қос байланыс и мынау бізде CH, мынау бізде CH, мынау бізде CH3, мынау бізде CH3. Яғни біз айтқанбыз, Марковников ережесі сақталады қашан? Егер қос байланыстың екі жағында сутек сандары, көміртектің сутек сандары әртүрлі болса. Ал егер көміртектегі сутектің сандары бірдей болса, ол жерде ешқашан Марковников ережесі сақталмайды деп айтамыз. Сонда жауап мына осы Б нұсқасы болады. Және келесі 108-ші сұрақ. 2 3 диметил пенттен 2-дегі біріншіл көміртек атомдарының санын дейді. Осы есепте дейді. Так үлгерем ба? Так пенттен дағы дейді.